Археологтар Мексиканың солтүстігінен 6000 жыл бұрын тасқа қашалған суреттер тапты. Онда толқын сызықтары мен шеңберлер және бұғылардың іздері бейнеленген. Мамандар бұл суреттер жергілікті тайпалардың әдет-ғұрпының немесе жұлдызды аспанның картасы болуы мүмкін дейді. Жәдігерлерге қарап тарихшылар бірнеше мың жыл бұрын бұл жерді аңшылар мекендеді деп ой түйіп отыр. Елдің антропология институты мамандары петроглифтер табылған жерге жуырда туристерді кіргізуге уәде берді.